Астана қаласындағы Қазақ ұлттық өнер университетіне Күләш Байсейітованың есімі беріледі. Бұл жайлы мемлекет басшысы мәдениет майталмандарын марапаттау рәсімінде мәлімдеді. Президент жиында ұлттық өнерімізді ұлықтап, халық мұрасын насихаттап жүрген мәдениет және өнер қызметкерлерін кәсіби мерекесімен құттықтады. Сондай-ақ саланы қолдауға қатысты бастамаларға тоқталды. Алда еліміздегі үш музейге ұлттық мәртебе берілетінін айтты. Ал Қазақ ұлттық драма театрының ғимараты толықтай қайта жаңғыртылады. Жөндеу жұмыстары өнер орталығының 100 жылдық мерейтойы қарсаңында, яғни 2026 жылы аяқталады. Селезнев атындағы Алматы хореографиялық училищесі директорының орынбасары Кирова Гүлбахар есімімен аталады. Мәдениет пен өнер ел өміріндегі өте маңызды сала. Өнер ұлттың жаны, ал мәдениет рухани келбеті. Бұл қос құндылықты өркениетіміздің өзегі деуге болады. Оны сақтап байыта түсу ортақ парыз. Әбіш Кекілбайұлы мәдениет тарихы түптеп келгенде адамзат тарихы деген. Қазақтың бітім болмысын оның төл өнерінен көруге болады.